Аукционға үйде отырып-ақ қатысыңыз. Бұдан былай мемлекеттік мүлік сатылымға ғаламтор арқылы шығарылады. Бұл туралы қаржы вице-министрі Ардақ Теңгебаев мәлімдеді. Қазір жаңа жүйенің нұсқаулығы аяқталуға жақын. Бұған дейін сатылымның қатысушысы бірнеше кезеңнен өтетін. Алдымен өтініш береді, одан кейін сауда саттыққа қатысады. Үшінші рет келгенде сатып алған мүлкінің ақшасын төлейді. Яғни бір жерге бірнеше рет сабылатын. Ал сауда саттықтың электронды жүйесі біріншіден уақыт үнемдейді, екіншіден қағаз басылықтан арылтады. Мемлекеттік мүлікті ғаламтор арқылы сату Астанада алдағы мамыр айында жүзеге асырылады. Маусымда Алматы мен Қарағандыда жалғасын табады. Электронды аукционды жылдың аяғына дейін елдің барлық өңіріне енгізу көзделген. Былтыр жарияланған 800 аукционның 775 сатылған, ал ғаламтор арқылы жасалатын сауда саттық көрсеткіші мұнан да артуы мүмкін дейді мамандар. Уақыт үнемдеу, адамның келу кетуін азайту, жолына қаражатты жұмсамайды енді. Үйінде отырып ғаламтор арқылы жұмысын істей береді, сатып алам деген затын қарайды. Госреестр деген сайтымыз бар, соның ішінде негіз сатылатын мүліктің бүкіл техникалық нелері бар, негіздемелері. Жаңағы фотосуреттері бар сатылатын заттардың.